Бүгін қуаңшылық пен шөлейттенуге қарсы бүкіл дүние жүзілік күрес күні 1994 жылы Парижде шөлейттенуге қарсы күрес жөніндегі халықаралық конвенция қабылданған күннен бастап аталып өтіледі. Қуаңшылық қоршаған ортаның бұзылуының қауіпті процестерінің бірі. Қазіргі уақытта Қазақстанда шөлейтке айналған жерлер 10-12%-ға көбейді. Проблемалық аймақтар Балқаш маңы, Арал өңірі. жылдың осы күнінде «Қара акула» деп аталған К-50 әскери ұрыстық ұшағының сынамалық үлгісі ауаға көтерілді. Ол ұшқыштың аман қалуына көмектесетін катапультамен жабдықталған әлемдегі алғашқы тікұшақ болды. Ұрыс машинасы ерекше ұшу сипаттамасына, қуатты жабдықтарға және нақтылығы жоғары дәлдеу жүйесіне ие. Тікұшақ бірнеше тапсырмаларды орындай алады. Ең негізгісі, ұрыс алаңында әскерді атыспен қолдау. 2010 жылдың осы күнінде Петропавл қаласында қанатты әйел республикалық идеялар мен тауарлар жәрмеңкесі өтті. Көрмеде әйелдері жетекшілік ететін экономиканың түрлі саласындағы 30 кәсіпорынның тауарлары мен қызметтері көрсетілді. Қанатты әйел идеялар мен тауарлар жәрмеңкесі алғаш рет 1999 жылы Қазақстан Республикасы президенті жанындағы отбасы және әйелдер ісі жөніндегі комиссияның мұрындық болуымен Алматыда өткен болатын. 1998 жылдың осы күнінде оңтүстік Қазақстан облыстық филармониясы алдында композитор, Қазақстанның халық әртісі Шымкент, Тараз, Жетісай қалаларының құрметті азаматы Шәмші Қалдаяқов ескерткішінің ашылу салтанаты болды. Қазақ вальсының королі қазіргі уақытта Қазақстанның әнұраны «Менің Қазақстаным» әнін жазды. Жыл сайын Шәмші Қалдаяқов атындағы әндердің республикалық конкурс фестивалі өткізіледі. 1937 жылдың осы күнінде Кембриджде ғалым оптик Эдвин Лэнд оптикалық техникаларды шығаратын Polaroid Corporation компаниясының негізін қалады. 1946 жылы ғалым фото түсіру және суретті өңдеу процестері біріктірілген фотоаппаратты жасаумен айналысты. Ал 1947 жылы Лэнд фотографияны жасау процесін небәрі 60 секундқа созылатын фотоаппаратты жұртшылыққа таныстырды.